Три желания, кетчуп тире, тұздықтары мен майонез тире. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Қайырлы күн, қымбат көрермен. Ас әзірлейтін уақыт келіп жетті. Ендеше сиқырлы ас үй бағдарламасын бастаймыз. Жарты сағат көлемінде біз сіздерге дәмді тамақ әзірлейміз. Бас аспазымызбен таныстыра кетейін. Абзал Исмаилов. Абзал, сәлем. Сәлем. Көңіл күйің қалай? Өте керемет. Тамақ әзірлеуге дайын шығарсың? Иә, әрине дайынмын. Көңіл күй? Керемет. Әдеттегідей. Жақсы. Ал естеріңізге сала кетейік, бағдарламаның бас серіктесі Три желания Золотые горы шедевр өнімдерін ұсынатын Евразия Foods Corporation. Ал Абзал, енді саған көмекші керек шығар. Иә, әрине. Өйткені мен турағанды ұната бермеймін. Мен негізі сұрақ қойып, жауап алғанды ұнатамын. Ендеше бүгінгі бағдарламамыздың қонағымен таныстыра кетейін. Танымал журналист, продюсер, өзім қатты сыйлайтын кісі Толқын Сейдоллақызы. Толқын апай, түрге өтіңіз. Толқын апай негізі менің ұстазым болып келеді. Телевизия саласында үлкен қатты құрметтейтін кісі. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Толқын апай, енді телевизия саласында кез келген бағдарламаны сіз көзіңізді жұмып тұрып істей саласыз. Еш қиындықсыз. Ал ас үйінде? Олар, сіздер солай ойлайсыздар. Былай айтқанда телевизиялық бағдарлама жасау оңай емес, бірақ сізге оңай сияқты болып көрінеді. Енді әрине мамандығымыз болғаннан кейін тырысамыз, көрерменнің көңілінен шығуға еңбек етеміз ғой. Сондықтан әрине бүгінгі күні ас үйменен телевизиялық өндірісте жұмыс жасаудың ортасында үлкен айырмашылық бар. Ас үйге жақынсыз ғой дегенмен? Жоқ, жақын емеспін, шынын айтайын. Шынын айтайын. Оданша қазір мына жерде бір тамақ істегенше мен бір бағдарлама дайындап тастаған жақсы да. Ал үйде енді отбасыңыз бар? Енді әрине әйеліміз, анамыз, екі баланың анасымын, отағасы бар, бізге де қонақ келеді деген секілді. Шыны керек, енді мен жалғыз мен ғана жұмыс жасап жүргенде өзімді айтпай қояйын, бірақ шынымен де өте жұмыс басты болғаннан кейін мынау телевизия саласында өздеріңізде жұмыс жасап жүрсіздер, уақыттың тығыздығы, ақпараттың кәдімгідей ол жыл сайын 365 күнде тоқтамай жүріп отырып әрбір бағдарламаны эфирге дәл уақытында беріп отыру үшін де үлкен уақыт қажет етіледі. Сондықтан да мен әуелі сенбі жексенбі күндерде де жұмыстамын. Сондықтан мен өтіріктен жаңағы бір кісілер ұқсап, ой мен керемет анамын, керемет аспазбын, мен бәрін қатырам деп айта алмаймын. Шыны керек. Үйіңізде көмекші бар? Бар. Бар. Енді оғанда да асып тасып жатқандықтан емес, балалар аш қалмасын, балалардың денсаулығына зиян келмесін дегеннен кейін енді көмекшілердің көмегіне жүгінуге тура келеді. Енді мен бір жақсы жасайтын тамағым бар, ол бешбармақ. Бешбармақ. Барлығымыз жақсы көреміз. Иә, бұлай қарасаңыз. Кез келген қазақ қызы жасай білу керек сияқты. Иә, солай сияқты. Толқын апай, енді біз бешбармақ жасамаймыз, өкінішке орай. Абзал, бүгінгі ас мәзірі қандай болмақ? Бүгін біз жасайтын тағамымыз Европадан келген. Оған бізге тауық сүбесі, парей пиязы, тимьян және де болгар бұрышы қажет болады. Және де кілегей. Бәрекелді. Ал Толқын, сіз бүгін жалғыз келмепсіз біздің бағдарламаға. Жанкерлік тантып отырған, мен деп қолын созып отырған әріптесіңізбен бірге келіпсіз. Таныстыра кетсеңіз. Танымал актер Мәлік Абдраманов. Мәкеңді мен шынымен де сыйлаймын. Біздің жуырда ғана түсірген телехикаямыздың кішкентай ғана ролін алып шықты дегенмен де көрмен көре жатар. Өте бір комедиялық жанрда бір айызын қандырып ойнайтын актерлар кем деген ғой. Актерлерде кішкентай үлкен рөл деген болмайды. Әрине, үлкен кішкентай деген рөл болмайды. Бірақ деген енді қарап отырып мақтай бергенде ыңғайсыз шығар. Мүмкін мақтаған жағатын шығар бұл кісіге. Сондықтан да талантты актер. Бүгінгі күні Мәлік мырза да келіп отыр. Бағдарламамызға келген қонақ негізі сол жерде отырады. Отыру керек. Бірақ бағдарлама басталмас бұрын маған келіп, Мәлік, мен де дайындайшы, көмектесейінші деп қоймай жатыр. Бір енді өзімнің орнымды босатып берейін. Тұрағанды онша ұната бермейм. Сол себепті ал, Мәлік, ортаға келіңіз. Да.
алжапқышты берейік өзіңізге. Кімнің орнына тұрады? Менің орнына тұрсын. Алжапқыш. Сенің орнына ба? Бұл кісі асханаға өте жақын екен. Мен бірден айтайын ба, жоқ? Айта беріңіз асханаға. Несімен жақын? Жаңағы телехикаяны 40 күн түсірдік қой. Сосын түсірілім алаңына әртүрлі актерлар келеді. Осы телехикая жайлы айтып берсеңізші. Иә, мен кішкене жаңағы, иә, айтамыз. Сол кезде бұл кісінің жаңағы айтып жатамыз ғой, қазақтың ер азаматы қазан ошаққа жақын болмай ақ қойсын, жақын болса бір түрлі деген секілді. Ал шынында да бұл кісінің қолынан біз дәм таттық. Телехикаяны 40 күн түсірген кезде өзіне тиесілі орын жаңағы рольдерді ойнау үшін түсірілім алаңына келеді. Бір күні деген менің көмекші қыздарым хабарласады. Бүгін Айбетке тапсырыс бермей ақ қояйық түскі асқа. Мәлігаға палау пісіретін болыпты. Бұл кісі етін, күрішін барлығын көтеріп келіп, жаңа түсірілім алаңындағы 40-50 адам ба? Сол кісіге өзі жанын тәнін салып, кәдімгі палау жасап, бізді кәдімгідей бір қуантқаны бар. Сөйтсе бұл кісінің өзінің бір дәстүрі бар екен. Актерлық дәстүрі. Түскен телехикаяның түсірілім тобына бір жақсы қызмет етіп, сондай өзі коронный палау жасайды, сол палаудан дәм татқызады. Толқын, сіз әңгімеңізді айтып жатқан кезде мына екі жігіт. Иә, мен сізге. Иә, маған енді ырым үшін ястемені қонақ болғаннан кейін бір нәрсе тура көрек шығар ма? Мен сізге осы бұрыс. Мына өте үлкен қып тураған жоқсыз. Иә, бұл қазір екіге бөледі, қақ қойды. Негізі мақтаған қыз болмас, кішкене былай жұқалап дегендей. Мен сізге осылай тура көрсетті. Аспазымыз көрсетіп береді. Мәкеміз әдемілеп майдалап турай бастаған. Бірақ Абзал олай тураудың қажеті жоқ деп өзінің... Ят болмес екен деп тұр мен. Масқара болып. Мен тұрсып отырмын мен. Сөз кезегін Абзалға берейік. Абзал енді түсіндіріп берші. Толқын бізде болгар бұрышын турап жатыр әдемілеп. Мәлік. Мәлік бізге парей пиязын турап жатыр. Мен оға дейін. Тауық сүбесін. Көмектесейін ба? Тауық сүбесін турап не істейміз? Турап қуырамыз. Бірінші табамызды қойып алдық. Майдалап тұраймыз ба әлде қалай? Иә, 4-5 сығып тұраймыз. Қатты майдалауында, қатты әрілеуінде қажеті жоқ. Табаны қыздырамыз, барлығы майдалап тұраймыз, және де қуырамыз. Иә, өте дұрыс. Жақсы, ендеше мен сұрағымды әрі қарай жалғастырайын. Хабар телеарнасында жақында «Мезгілсіз махаббат» деген комедиялық телехикая шығады екен. Иә. Бас продюсері сіз. Телехикаяның жақсы шығатынына сенім мол. Осы жайлы айтып берсеңіз. Енді құр келмеген шығарсыз, көмектесіп тұрмыз енді. Тамақ сеттеп. Иә, әбде мақтап жатырмын, сондықтан енді кішкене мақтауды да. Повар керек жоқ па? Қолыңыз бос бар. Иә, қолыңыз бос болса келіп тұрыңыз. Енді бастапқы тақырыбымызға Диананың сауалына көшсек, иә, осы жылдың соңына дейін хабар арнасының эфирінен «Мезгілсіз махаббат» деп аталатын телехикая комедиялық жанрда көрерменге жол тартатын болады. Көрермен өзі бағасын береді деген ойдамыз. «Мезгілсіз махаббат» телехикаясының идея авторлары, сценаристері ол біздің көрермендерге көптеген осы жанрда шығармашылығымен танылып жүрген Жәмит Көшербаев және Асқар Дүйсенбі. Шынымен де қазақи көрерменнің көңілінен шығатын, сол қазақи көрерменнің тұрмыс тіршілігіне сай бір әдемі дүниелер жазылды. Әрине, комедияны менің продюсер енді осы сериалға ең алғаш продюсер болып тұрымда. Былай қарасаңыз, комедияны бір күлес салу, ойнай салу оңай сияқты, иә, мәке? Былай қараған кезде біз қаншама актерлар кастингтен өткіздік. Мына драма саласында, театрларда өнер көрсетіп жүрген қаншама талантты, атақты, атағы жер жаратын актерларды кәдімгі іріткіден өткіздік, былай қарасаңыз. Ал енді сол кісілердің өзі иә, комедия жанрында ойнап кетіп, сол образға еніп, идеяны түбіне шейін жеткізіп, өзінің актерлық шеберлігімен соның барлығын дәлелдеудің өзі оңай шаруа емес екен. Сондықтан да менің көзім жеткені, комедия жанрында жалпы сериал түсіруде, кино түсіруде оңай емес. Көрмен ойлауы мүмкін, келді, ойнады, күлді кетті деп. Бірақ осы жақын арада телехикая эфирге шығады, көрмендер өз бағасын береді ғой. Жақсы, Абзал тамақты қазір сен дайындап тастайтын сияқты. Май шашырақ бітеме кетті.
Абзал, табаны қыздырды. Сендер әңгіме айтып отырсыңдар, өзіміз жасай береміз. Екеуіңді айтамыз. Майды құйдың, айтып берші. Табамды қыздырып алдым. Майды күнбағыс майын құйдым. Енді тауық сүбесін турап салдық. Иә, тауық сүбесін турап салдық. Қуырып, өте тез дайын болады, 3 минутта. 3 минутта дайын болып қалады ғой. Иә, өйткені біз ол турағанымызға байланысты, егер де майдылап тұрсаңыз, 1-2 минутта, егер де орташа 3 минутта дайын болады. Аха, ал Мәлік не істеп жатыр? Мәлік тимьян деген шөп. Мен шөп көрсем, өзі ойнап кетемін. Маған шөп болса болды. Мен істейші, мен істейші деп соны мен. Сиет сүймейді, ұнатады, ұнатпайды деп жатқан сияқты. Иісі керемет өзі. Иісі керемет, иә. Бірақ осы өмірде пайдаланбаймыз ғой осы. Толқын кухняға өте жақын екенді көрсеттім. 4 рет кестім де соны. Бар жұмысты маған берді. Жоқ, енді маған беріңіздер. Абзал, сен жаңағы енді айтып отыр, не істеп жатқаның. Иә, мен тауықтан кейін не салдың? Тауық сүбемді қуырып алдым. Және пале пиязым қуырып аламын. Сымылды. Мынау не ғой? Кішкене дәм үшін тимьянды салып жібердім. Тимьян негізі дәм үшін бе әлде иіс үшін бе? Иіс үшін де дәм үшін де дәм өте керемет. Бірақ егер де ұнатпайтын кісілер болса салмай ақ қойсақ та болады, иә? Иә, ол жай ғана тәрекемізде. Аллергия бар ма мынаған? Жоқ. Ауылда өстік қой. Сіз сұрақ қойдыңыз ғой толқынға. Комедиялық толқында айтып жатыр ғой, комедиялық рөлдерді ойнау ол сырт көзге оңай болғанымен ол өте қиын деп. Шын мәнінде де комедия жанрында жүрміз ғой енді қазір. Өзім карьерамды комедиядан бастадым. Өте қиын. Халықты көңілінен шығарып, күлдіру өте қиын. Андай жақсы адамды ойнау оңай. Әдемі киініп аласың, әдемі сөйлейсің, өтіп кетіңіз деп тұрасың. Өрде жақсы адам бола қаласың. Ал комедияда мынау халықты өзіңе баурап алып күлдіру өте. Бұл кісі айтып тұр ғой, бірінші жұмысым кино сериалда продюсерлік бірінші жұмысым деп жатыр. Көрді, қандай қиын екенін көрді. Программа мен киноның айырмашылығы. Ток-шоулар, реалити-шоулар, деректі фильмдер жасап жүрміз ғой, ал енді сериалдың шығармашылығы бір төбе шынымен де. Абзал, сен болгар борышын құрып алдым. 1-2 минут қуырып, одан кейін артынан болгар бұрышын. Болгар бұрышы өте тез дайын болады. Барлығын араластырамыз. Барлығын араластырамыз. Негізі не себепті біз жай ғана пиязды алмадық? Не себепті парей пиязын алдық? Өйткені парей пиязының өзі дәмі ерекше. Осы тағамға бір үйлесімділігі өте керемет. Үстінен біз... Және де үй жағдайында кәдімгі пиязды алсақ та болады, армалысақ. Ірі немесе майда қылып тұрамыз ба? Парейді онша пайдаланбаймыз, өзіміздің сарымсаққа әбден үйреніп алғанбыз ғой. Үстінен кілегей сүтін қосты, иә? Үстінен және де тимьян шөбін қосамыз, алдын-ала дайындап қойған. Енді біздің қазақ деген түсіне бермейді. Жоқ, иісі керемет. Иісі керемет. Ой, бұл осы... Ылғи да көп болып кеткен жоқ па, аз болып кеткен жоқ па? Сонымен қатар біз макаронымызды қайнатып жатырмыз. Макаронымызды неше минуттай қайнатамыз? 5-7 минуттай макаронымыз дайын болады. Біздің макаронымыз дайын боламын дегенше асымызды әзірленіп қалады ғой, иә? Иә, асымыз әзірленіп қалады. Көп қосудың қажеті жоқ. Көп қосудың қажеті жоқ, біз жей алмай қаламыз. Иә, ашты болып кетіп жүрмесін, байқаңыз. Жоқ, ашты болмайды, ойы болмайды. Есіңізді сала кетіңіз. Мен оған біліп тұрмын да, жетпей жатқан сәт. Сіздің палауыңыз емес, сәбізді қоса беретін. Палаудың дайындаудың өзі өнер ғой бір. Үлкен өнер. Бұл кісі деген енді келесі бағдарламаға Мәлікті шақырайық, бізге палау дайындап беріңіз. Мен палауымды жегеннен кейін барып ровно 3 сағат ұйықтап аласыздар. Толқын соңында жерін жеп алып, бүткіл группа жейін жеп рахметін айтып, мен кеткеннен кейін бәрі мені боқтапты. Неге? 3 сағат сүйенгі тоқтап қалған, бәрі ұйықтап қалған ғой. Жасап тұр, демалып алғансыз. Мен оқып кетемін да, андай бәрі 68 тамыры босап, бәрі ұйықтап. Сіз жаңа мына шөпті үзіп жатқан кезде бір нәрсені оқыған сияқтысыз. Оқыды, жеп көрсеңіз ұйықтап аласыздар. Асымыз дайын ба? Иә, асымыз дайын. Мынау тез арада. Былай қарасаң европалық толқынға керек рецепт екен. Маған керек екен. Толқын арнайы сіз келеді дегеннен кейін біз ас мәзірін осыны таңдадық. Тез. Ал қымбатты көрермендер, осымен біздің алғашқы асымыз дайын. Енді екінші асымызды әзірлеуге кірісейік. Экраннан алыстамаңыздар. Кілегей.
Сергей тұздықтағы тауық етін әзірлеу үшін алдымен тауықтың сүбе етін, пари пиязымен түрлі түсті болгар бұрышын үріліп тура боламыз. Сонан соң табаға күнбағыс майын құйып, алдымен тауықтың сүбе етін тұз бұрыш қосып, қуырып аламыз. Оның үстіне пари пиязын салып, аздап қуырып алған соң болгар бұрышын қосып араластырамыз. Біраз қуырып алғаннан соң ұсақталған темен шөбін қосамыз. Сонан соң оның үстіне кілегейді құйып, 6-7 минутқа бұқтырамыз. Макаронды суға пісіріп алып, гарнир әзірлейміз. Ас болсын! Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаханды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Қымбат көрермендер, бұл сиқырлы ас үй бағдарламасы алғашқы тамағымызды дайындап болдық. Бағдарламамыздың бас аспазы Абзал Исмаилов, қонағымыз Толқын Сейдоллақызы және танымал актер Мәлік Мырза. Әрі қарай жалғастырайық. Көңіл күйлеріңіз қалай? Күшті. Ұнап жатыр ма сізге? Ұнап жатыр. Біз барып жасайтын болдық. Жаман болып жүрген жақсы болдым. Енді ас дайындауды ұнататыңыз көрініп тұр. Сол себепті біз екінші асты дайындап қойдық, иә? Не дайындаймыз, айтшы? Екінші асымыз салат, баялды мен фета қосылған. Өте оңай. Не қажет ол үшін бізге? Баялды, саңырауқұлақ, руккола шөбі және черек қызанағы және де фета ірімшігі қажет болады. Және де бальзамик сірке суы және шедевр күнбағыс майы. Тұз әдеттегідей бұрыш. Енді қонағымыз, қонақтарымыз жай тұрғанша бірнәрсені турап тұрсын. Олар енді бірнәрсе турап тұрғанды. Анда саңырауқты бірінші қуырмай тұрып, негізінде ашып алған дұрыс. Мен сізге көрсетіп жіберейін. Оның бетке қабаты болады, осын ашып тоқты. Осы саңырауқтың құрамында еттің құрамындағыдай витаминдер бар дейді, сол рас па? Бар, иә. Иә, бар. Біз көбіне пайдаланбаймыз ғой, шыны керек. Мен сізге осы баялдыны берейін, қазір қалай тұрау екенін көрсетіп жіберсем. Негізі саңырауқұлақ та тез дайындалады. Иә. Картопты екеуін араластырып қуырсаңыз, ол да оп-оңай дәмді болып шыға келеді. Дәл осы байқадыңыз ғой, баялдың қалай тұрау керек екенін. Сіз сияқты тұруға тырысайын. Сіздердің қолдарыңызда асықпай тұрыңыз, саусағыңыз кесіп ап. Пышақтар жалаңдап тұр. Иә, жалаңдап тұр. Үйдегі бір пышақ өтпейді. Былай. Ал Абзал, сен черри қызанағын? Черри қызанағын тұрайын. Майдалап тұрайсың ба, әлде ірі ма? Жоқ, ірілеп тұрайын, төртке бөлім бір черри. Барлықтарыңыз жұмыстарыңызға кірістіңіздер. Мен де жай тұрғанша сұрағымды қояйын. Толқын, не себепті телехикая мезгілсіз махаббат деп аталады? Аты айтып тұрғандай, кәдімгідей атының өзі бір мазмұнын айқындап тұрған сияқты. Мезгілсіз махаббат, ол махаббаттың мезгілсізі, мезгілдісі бола ма деген ой кетеді ғой. Жалпы енді махаббат деген өлмейтін тақырып, былай қараған кезде. Ал енді бұл жерде зейнеткерлік жасқа шыққан, өмірдің талайын көрген, кәдімгі бала шағасын кәдімгі құтты орнына қондырып, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған кісілердің, иә, сол жастағы кісілердің кәдімгідей махаббаты. 18 жаста, 19 жаста, бозбала шақта көрген махаббат сезімінің қайта оралуы. Сол сияқты. Махаббат деген кезде біз жастық шақты еске аламыз. Иә, біз ойлаймыз ғой, ой, махаббат тек қана ол жас адамдарға арналған сезім, соларға ғана керекті сезім деп ойлаймыз. Ал махаббат деген шынымен де өлмейтін тақырып, сондықтан да біз кәдімгідей екі зейнеткерлік жастағы біздің қариялардың махаббатын көрсетуге тырыстық бұл жерде. Ал Мәлік қандай рөлді сомдайды? Ауылдың учаскілік полиция қызметкері, кішкентай ғана роль, бірақ Мәкең шыны керек бір өзінің деңгейіне жеткізіп
сізге ұнады ма, толқынмен жұмыс істеу оңай емес, мен оны жақсы білемін. Әрине, енді бізде режиссер болды, Әнуар Матжанов, талантты жас режиссер, болашағынан үміт күттіретін режиссер. Сол кісі енді түсірілім алаңында әр актерменен жұмыс жасайды, өзінің режиссерлық талаптарын қояды, көзқарасын қояды, сценарийдің жалпы телехикаяның мазмұнына, мақсатына, бағытына, бағдарына байланысты режиссерлық қолтаңбасын қалдырады ғой. Сондықтан да ол жерде шыны керек мен енді мазасыз продюсермін, түсірілім алаңында келіп аламын да ана жерде деген не істеп жатыр, қайтып ойнап жатыр, ол неге үйтіп ойнамайды, ол неге үйтіп ойнамайды деген кезде Әнуар бүйтіп қарайды, сіз продюсерсіз дейді. Мен айттым, иә, мен продюсермін, бірақ продюсердің де көзқарасы болады. Сосын ол айтады, мен режиссермін, менің өз қарасым бар, менің шығармашылығым бар, мен актерларға, актерлармен жұмыс жасаймын. Группам бәрі айтатын бұл толқын, кете беш, кете беш деп айтатын бұл. Абзалға сөз берейін. Абзал, табаны қыздырдың. Табаны қыздырып алдым, шедевр күн бағыс майын құйып, және де баялымды қуырып аламын. Баялдыны қанша минут қуырамыз? Неше минут? Бір минутты жетіп қалады. Бір минутты. Чери қызанағын, фета ірімшігін қуырап сен бір дысқа салып қойдың. Иә. Бәрін салмаймыз ба? Жоқ, жартысына жетеді. Қазақпыз ғой, бәрі көзімізге аз көрініп тұрады. Бол, ең соңында әрлеген кезде қалған салып. Ал саңырауқты қалай тұрау керек екенін. Ойбай, сіз де кішкене ұқсап бақсаңызшы осылай тураға. Иә. Қысымда қолыңызда. Толқынапай, сіз жай тұрғанша, сіз де көмектесіп тұрыңыз. Мен де турайын, иә. Ал Мәлік жаңа сұрақ қойған болатынмын. Соған жауап берсеңіз. Қиын болған жоқ па деген кезде, мен сұрағыңызға жауап берейін. Негізі қиын нәрсе қиын деп өзіміз тауып алғанбыз. Адам өзінің сүйіп жасайтын жұмысын ол ешқандай тосқа болмайды. Ол продюсер мазасыз болсын, режиссер қандай болсын, ол өзін сүйіп жасайсын, оның бәрі көрінбейді көзіңе. Ол ана біреу мазаланып жүр ма, біреу ауырып тұр ма, болмаса біреудің мазасы болмай тұр ма, оны қарамайсың. Өзінің рөліңді сомдап, бана өзің сүйерде ләззат алып ойнаған кезде қалғандар не алмайды. Енді бұл кісіні мазасы деп өзіде неғып жатыр ғой, бұл мазасы емес, бұл кісі жауапкершілік өте мойнына алып алған. Бәрі бұл өзі айтпақшы, мен бұл жерде немін дейді, бағанағы оборышникпін дейді, там повармын дейді, өзінен жүре береді жүрді. Не ана жерде босып қалады, соны жасай беретін болды бұл. Ал енді мынау киноның системасында продюсерлер көбіне түсірілім алаңына келе бермейді, өзінің продюсерлік жұмысын жасайды, команда келіп, а мен деген қайтып жатасың, ол үйде қалай жатасың, бәріне жаңағы тамақ жетпей жатса тамағын алып келесің, тамағын жасасып жібересің, одан реквизит жетпей жатса оны қойысасың, еден жуылмай жатса оны жуып жібересің деген сияқты. Сондықтан да бізде көбіне продюсерлерді ойлайды ғой, ой бір бәрін тіреп тұр, осылар кісілер керемет, ана аспанда қалықтап жүр деп. Жоқ, продюсер деген кәдімгідей сол жобаның отымен кіріп күлмен шығатын жан. Әр затына жаңағы жауапты әуелі актердің былай қараған кезде тамағы топ па, аш па, жағдай қалай жасалған. Сарылақты беріп жіберсеңіз, мен баялдымды көрсетіп жатқан сияқтымыз, иә? Баялдымыз күтпейтін болды ғой. Жоқ, былай болып отыр, екеумізге қонаққа келген сияқты. Екеумізге қонаққа қош келдіңіздер, құрметті қойыңыздар енді. Құрметті қонақтар. Міне толқын екеуміздің дәстүрі. Мінекей біз баялдымызды жақсап тұрып қуырып алдық та, одан кейін үстінен саңырауқұлақты тастадық. Үш бөлікке не себепті бөліп тастадық? Мына екеуі артық болып артығы әңгіме барысына неге тоқтай алмай қалыпты одан кейін енді. Неге толқынның кескенін салдың да мені самадың? Пакетке салып беріңіздер, үйге алып келеміз, кешке майлап турап жіберіп сонан толқындыды. Иә, біз бүгінгі асымызға бір әдемі келіп тұр екен, ренжімеңіз. Ал енді сіздер әңгіме барысында мен Златый горы деревенский майын сондай әдемі қаз бастайыншы. Ал әңгіме барысында мен Златый горы деревенский майын осы табама салып алдым, өйткені сары май өте керемет әм береді. Біз байқамай қалдық қой, қашан салды? Сіздер байқамай қалдыңыздар. Не себепті? Өйткені әдемі иіс береді, әдемі дәм береді. Байқайсыз ба, толқын, біз тамақ дайындаған кезде өсімдік маймен қуырып жасай береміз. Бірақ Абзалдың өзінің бір ерекшелігі бар. Тамақ дайын болып қалған кезде осындай сары майды қосып жібереді. Иә, енді сары май жеп өстік қой. Сары майсыз шай ішпейтін қазақпыз ғой, сондықтан да. Ал біз сары майды енді тамаққа да қосып жатырмыз. Әрине, қазір қоса береді ғой. Керісінше дәмді болады дейді.
Ал енді әрі қарай не істейміз? Қолымыз бос болып қалды. Қолымызды қалтаға салып тұра береміз. Рукола шөбі негізі кез келген салаттың сәнін де, дәмін де келтіреді. Я, кез келген жерден сатып алуға болады. Өте пайдалы. Асқазан, ішектің барлығын тазалап шығады. Біздің саңырауларымыз дайын. Енді бәрін араластырамыз. Черри қызанағын турадық, фетті ірімшігін турадық, үстінен рукола салатын қостық, қуырылған баялды мен саңырау құлақты үстінен қосамыз. Және де бальзамик сіркесі суын аламыз. Кез келген дүкеннен сатып алуға болады. Немесе өзімізде дайындасақ болады ғой үйде? Иә, өзімізде, бірақтан өте қиын болып кетеді, егер үйде жасақ. Я бізге оңай керек болып тұр. Мен де күнбағыс майын құямыз. Анда араластырып енді бір екі шанышқы. Мен араластырып берейін енді. Жай тұрғанша. Иә. Надо. Шешесі сәтті маған бере қойыңдар. Жақсыңыз, финалға келесіз деген. Байқасаңыздар, мен тұз бұрыш қосқан жоқ, өйткені бальзамик сіркесі өзі қышқыл болып келеді. Фет ірімшігі де өзінің тұздылығы бар. Сонымен қатар бүгінгі салатымыз, жеңіл деп айта алмаймын, тойымды. Егер де өте тойымды. Диета ұстап жүрген адамдар кейде тамақ жемейді. Соған болады. Толқын апай, ыдысталасыз. Сол себепті осы салатты жеп, дене бітіміңізді әдемі ұстасаңыз болады. Керемет, керемет. Ал енді Толқын жек бір 15 минут ұқламасын, соң мен жеймін. Ал қымбат көрермендер, осымен баялды мен фета қосылған салатымыз дайын. Қазір біз дастарханымызды жайғастырып, дәмін көруге асығамыз. Ал сіздер экраннан алыстамаңыздар. Алдымен фета салатын әзірлеу үшін алдымен баялдыны турап аламыз, сонан соң табаға күнбағыс майын құйып қуырамыз. Біраз қуырылған соң сары май қосып араластырамыз. Сонан соң саңырауқұлақтың қабығын аршып, турап баялдыға қосып қуырып алу керек. Фета ірімшігі мен черри қызанақтарын турап ыдысқа саламыз. Оның үстіне рукола жапырағын және қуырылған баялды мен саңырауқұлақты саламыз да бальзамик сірке суын құйып араластырамыз. Дайын болған салатты тәрелкеге саламыз. Ас болсын. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Сиқырлы ас үй бағдарламасы шешуші сәтіне келіп жетті. Мінекей басты тамағымыз бен салатымыз дайын. Қонақтарымыз көздерін алмай қарап тұр. Соң қарғанда қарындары ашып қалған сияқты. Тамақтың асы мәзірін ұсынған Абзалға рахмет. Сіздерге де рахмет. Жаңадан бер көмектесіп жатырсыздар. Өздеріңіздің ойларыңызбен бөлістіңіздер. Сол себепті бағдарламамыздың атынан бір керемет сыйлығымыз бар сіздерге. Бағдарламаның бас серіктесі Eurasian Foods Corporation-ның атынан три желания, золотые горы, шедевр өнімдеріне толы сиқырлы себетіміз сіздерге арналады. Үйлеріңізге барып, майы бар, майонезі бар, салатты да, тамақты да дайындай беріңіздер. Бөліп алайық па екеміз? Кейін бағдарламаның соңында бөліп аласыздар. Ал шетке қойып қояйық, енді басты ісімізге кірісейік. Жоғарылатыңыз, азаматсыз ғой. Бісміллә деп бастаңыз. Мынау осындай бағдарламаларыңыздың бәрі оңынан болсын, бәрі жақсы болсын. Амин. Ас болсын. Толқында байдамын көр. Мен мына ірімшікті көрейін енді. Фет ірімшігін өзімде жақсы көремін. Керемет, шынымен де керемет салат. Жіберіңіздер енді. Ресторандардан көрген кезде ойымнан қандай қиын деп ойлайсың. Абзал деген міні 10-10 минутқа жеткізбей екі тамақты да әзірлеп тастады. Абзал, бүгінгі ас мәзірінен кейін біз барлығын үшеміз үйге барып, жанайымыз оңғы тамақты дайындап беретін сияқтымыз. Я, өте оңай. Үлкен рахмет. Бағдарламамызға келіп, ойларыңызбен бөліскен үздерің үшін, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғысымыз шексіз.
Рахмет. Рахмет сіздерге де. Бізде жақсы болды, бүгін әбеттеніп алдық. Үстеніп алдық. Жақсы. Рахмет көп-көп. Осымен сиқырлы ас үй бағдарламасы аяқталды. Дастархандарыңыз жақсылыққа жайылсын. Астарыңыз дәмді болсын. Сау болыңыздар. Ау, жеңіздер. Жасаған.